Биылғы жылы білім беру нысандарында жөндеу жұмыстарын жүргізуге облыстық бюджеттен 1,5 миллиард теңгеге жуық қаражат бөлінді. Екібастұз өңіріндегі 13 білім беру нысанында жөндеу жұмыстары жоспарланған. Биылғы жылы 10 мектепте, яғни 8 қалалық және 2 ауылдық мектептерде, сондай-ақ 3 балабақшада, яғни олар 5-ші, 6-ші және 14-ші балабақшаларда шатырдың күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Мектептерді атап өтсек, олар нөмірі 2-ші мектеп, 10-ші, 11-ші, 12-ші, 17-ші, 21-ші және 23-ші мен Атығай мен Бәйет ауылдық мектептері күрделі жөндеуден өтеді. Атығай орта мектебінің терезелері пластикалық терезелерге ауыстырылыпты. Енді шатырын күрделі жөндеуден өткізу ғана жоспарлануда. Әрбір жоба бойынша мердігерлер анықталып қойған. Осы мәселе бойынша қала әкімі Аян Бейсекиннің қатысуымен алғашқы жиында өтті. Мұнда еңбек ресурстарымен қамтамасыз ету, жұмыс сапасы мен пайдаланатын материалдар сияқты бірқатар мәселелер талқыланды. Құрылыс монтаж жұмыстарының кестелерін сақтау маңызды мәселе болып қала береді. Мердігер ұйымдарға жаңа оқу жылы басталғанға дейін барлық жобаларды уақытылы аяқтау жөнінде міндеттер жүктелді. Ең бастысы республика облыс тарапынан бөлінген қаражатты міндетті түрде сапалы игеру, сондықтан да әр мемлекеттік органның артында тиісті жауапкершілік тіркелетін болады, кейін оны барлық өзім қадағалайтын болатын. Сонымен қатар, сәуір айының басынан бастап, нөмірі 17-ші мектепте орналасқан бассейнде жөндеу жұмыстары басталды. Ол қайнар білім беру және бос уақытты қамту кешенінің теңгерімінде. Жөндеу жұмыстары аяқталғаннан кейін, ерекше білім беру қажеттіліктері бар балалар да бұл бассейнді пайдалана алады. На данный момент там демонтаж. Бассейннің жөндеу жұмыстары 1 сәуірден бастап жүргізіліп жатыр. Қазіргі таңда 25%-ға жұмыстар атқарылды. Жалпы жөндеу жұмыстары 3 айға созылмақ. Жаңа оқу жылында жаңа бассейнде балаларды қабылдаймыз деген ойдамыз. Білім бөлімі күрделі жөндеуден бөлек бірқатар мектептерде ағымдағы жөндеу жұмыстары да жүргізілетінін қадап айтты. Мектептерде ағымдағы жөндеу жұмыстары, яғни сырлау, әктеу жұмыстары жүргізіледі. Себебі біз барлық мектептерде күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізе алмаймыз. Кейбір мектептердің тіпті қасбеттері де жөндеуге тұрарлық. Бірақ біз ең қажетті деген ол сумен қамту, жылу, шатыр мен терезелерді ауыстыру сияқты ең маңызды мәселелерді бірінші кезекке қоямыз.